Жедел ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтар алашылардан қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписация таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Қорқыныш болды. Актер Дәурен Серғазин жаңа жанрдағы фильмге қалай келіскенін айтты. Қазақстандық танымал актер Дәурен Серғазин жақында өзі үшін мүлдем жаңа жанрдағы фильмге түскенін айтып, әсерін бөлісті. Өнер иесі бастапқыда бұл жобаға сенімсіздікпен қарағанын жасырмады, деп хабарлайды Казнұр.кз. Дәурен Серғазин Қызық Таймс бағдарламасында қонақта болып, мансабындағы жаңалықтарды бөлісті. Актер Бақыттың құшағында атты мюзикл жанрындағы фильмге түсіп, ерекше тәжірибе жинағанын айтты. Алайда түсірілім басында қорқыныш сезімі болғандығын да жеткізді. Басында бәрімізде қорқыныш болды. Бірінші жұмысын мюзиклдан бастағаны кішкене сенімсіздік тудырды. Бірақ мюзикл жанры өзімізге аса қызық болғандықтан келістік. Түсірілім кезі де қызық болды. Шәмші Қалдияловтың өмірбаяны менің шығармашылығыммен тікелей байланысты. Мен Шәмші атамызды сомдап басқа кинода әндерін шығарсам, мына мюзиклда сол әндерді орындадым, деді өнер иесі. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.